Исем, на сас эфирда пенжешембе, кын яңалықлары студияда Роза Хабибуллина, алға таба төп темалар турында. Ояк киімін резина итеке алмаштырдылар. Притяжение микрорайонында ешеушілер су басу зонасында қолды. Шолыда притяжение микрорайона су басу зонасында қолды. Кеше кеш береге эриген сулар оқты дешалылылар. Ол Тоқай районы басуларынан келген кішкіне шолы елғасы йорларынан шыққан. Су дәрежесі ортқан, толырақ олдағы материалды. Владимир Хмелев оякимен резин итекке алыштырған ол өз машинасы янына бара алмай парковканы су басқан салонға багажник оша кірге туры келен темиротны қобызу да женіл болмай глушительдан су оға. Ол машинасын қобыза хам қорқынышсызырақ орынға шығам. Шолылы сөзлерін шоңа әлі бәхет елмайған, шынки зиянынан тоғында жетерек болу ихтималы зор. Спасло то, что машина высокая. Надо просушить, я думаю, все будет хорошо. Не без тяжелых последствий, так скажем. Но все равно неприятно. Мы припарковали машину, даже не думали, что она поднимется еще выше. То есть не настолько все плохо было. Мы по камерам посмотрели, после 3 утра началось. Вот. К 6 уже, ну, то есть все, уже поздно было. Машину даже забирать. То есть я не знаю, когда все люди убрали свои машины и как они их убрали. Вот. Но мы только в 7 утра это заметили. Қойбір машиналарын эвакуацияларға туры келе, бұл машина хужасы нықлап әзірленген, созлықта юрей тұрған итіклер киген. Оның машинасы борысынан да нығырақ зиян көрген. Темиротны судан шығару үшін буксир оларға туры келе, парковкада барлығы 7 машина қолған. Микрорайонда яшаушылар білдіргенше, Шолы елғасында су дәрежесі тез орада көтерілген. Олар үшін түн хәм бүнгі ирте тыңғысыз болам. Олар хатта су фатырларға кірмесін деп біршула. Еще днем соседка с первого подъезда присылала видео о том, что у нее под ламинатом вода просочилась. То есть она просто ходит дома, наступает, у нее вода выступает. Видимо, уже на настолько в подвале дошла до уровня квартиры, что уже ее ощущается. В подвале башни точно затопило еще днем. Вчерашнего дня и кладовки там вообще уже все поплыли. Вода поднималась со скоростью примерно 5 сантиметров в час. Соответственно, уже было к вечеру понятно, что необходимо вызвать МЧС. Я вызвал МЧС, приехали сотрудники МЧС. Что было обнаружено, что ниже по течению у нас находятся две дамбы построенные. Соответственно, они образуют затор. Воде некуда уходить. Плюс одновременно приход воды очень большой с полей из Тукаевского района. Коммуналь хизметкерлерге ішіп жиюшлерігіне түгіл тұрак юрт подваларында да іш ортам. Субасу нәтижелерін бітіру үшін шахар администрациясы, хамғадеттен тұшқалер министрлыға хизметкерлері тарапынан керекле барлық шаралар көрілген. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадзинова, Сергей Вильданов, Йоалықлар. Бүгін Башқарма комитет бинасында ғадеттен тыш хәлләр бойынша комиссия отырышы ұзды, оны Шолы елғасында су дәрежесі орту себеплі өткерділер. Кеше түнлі мақсус техника ердемінде суға үстеме юнеліш беру үшін шүқыр қозығанлар. Мұннан тыш бұл елға янындағы жейілілер көпірлерін уақытлы шайобалар. Ойырым алғанда притяжение тұра комплексінде тұғын нинди шаралар көріләшегін алдағы минутларда сөйлерміз. Бұл видеоны біздің редакцияға притяжение тұрақ комплексы қолқы жіберді. Оны шершенбіден пенжешенбіге қоршы түнді түшіргенлер ұрында оператив қызметлер үшлей. Мақсус техника суға үстеме юнеліш беру үшін 6 метр кенгіліктегі шықыр қозыған. Су ағымы күшілі көпір осында шөпшар жүйілі. Жерлі қолыға айту үнші түнлі қал нашаррақ болған. Резкое потепление, наводнение. Ну, был где-то года 3 назад, как бы еще этого моста не было. Ну, настолько уровень воды не поднимался. Первый раз вижу такое. Мне просто в тот дом надо было по работе. Сейчас, получается, я вообще не проеду здесь. Ну, рядом живем, там, недалеко. Ну, здесь такого не было. Ну, наверное, снега много и никуда его воды уйти. Вот здесь тоже деревья. Возможно, ну, вода не уходит просто и все. Халық шулай ұқ бұл ұрын үшін біршіламында оларының сөзлері бойынша газ подстанциясы орнашқан объектіні су баса язған деялар. Ну, мен мұнда мен 50 ел тұрамын да, емі, 50 ел. Значит, 50 ел ішінде бұл жылға шылын екі тапқыр көтерілді зұр болып. Даже Орловқының централі ұрамына қадар жетті бір, так, 75-76 жылларда. И где-то 10 ел тамырызат тоже самый көтерілді шушылайық су. Мені шындай халлар, мені бұнда, видимо, бұл катловая
детский садик нака, она эксплуатирует кишлерине сообщает тарга кереги. Бізге аңлатқанша, шәһәрдә барлық керекле шаралар күрелә. Башқарма комитет жетекшісі педагоглар сасавы һәм білім беру учреждениелеріне йөрүші балаларның ата-аналары белән үстәмә инструктаж үткәрергә кушкан. В ночное время при обнаружении данного факта произвели устройство траншеи для того, чтобы увеличить русло реки в районе СНТ отделочник. И сделали все для того, чтобы вода как можно быстрее протекала мимо территории поселка Орловка. На комиссии мы обсудили вопросы, которые касаются населения близлежащих домов. Мұннан тұш Фарид Салахов темір юл көпірі осына құймалар орнаштырған, су осында болған инженерлік шектерлерін қорарға құшты. Ертенгі сағат 11-де су дәрежесі 40 сантиметрға түшкен. Лилия Гатина, Елена Камалова, Кирилл Хабзей, Йоңылықлар. Ораза тұтушылар иқтибарына ертеге Рамазан ойының 26-шы күні. Езгі Рамазан ойы да әкірініп оқырына яқымлаша. 9 апрель оразаның сұңғы күні, фитр садақасының бұйыл минимал көлемі 150 сум, зәқат шығару мүмкінлігі болғанларға 1000 сум етіп түлерге тәғдім етілі. Мұнан тұш сәлеметлігі орқасында ораза тұта алмаушылар әрбір күн үшін күніне 400 сум көлемінде фидия түлерге тиеш. Шалы халқы үшін традицион болған Камчатка балығы һәм уылдығы күргезме ярминкесі шәһәр халқын инде яратқан балық деликатеслары белән сөйіндіруін дәвам итә. Исегезге төшерәбез, ерак көншығыш деликатесларын 6 апрельға қадар 1-ші қаттағы Грин сәүдә үзәгендә татып қарарға һәм сатып алырға мөмкин. Кіру автозавод проспекты яғыннан. У нас шикарная икра, крупнозернистая, отборная. Обратите внимание, прям зернышко к зернышке. Дойми клиентлар һәм беренче тапқыр деликатеслар белән сыйланырға килеушеләр инде ширатқа тезелеп ак балык, кыпал, тосынерка, тунец һәм әлбәттә кызыл уылдык алырға бара. Мужу очень понравилось, вот пришла еще раз взять. Вообще все свежий ассортимент вообще от души. Мне нравится. И рыбу постоянно берем, вот икру постоянно. Сын у меня очень любит с утра на завтрак. Стараемся, витамины все-таки, витамин омега-3. Ассортимент нормальный. Все, ну, по кошельку, как говорится. Камчатка балығы һәм уылдығы ярминкәсе дойми клиентларға ие була. Сатушылар әйтеуінше, диңгіз продуктлары балаларға, спортшыларға, ұлы яштегі кішілерге һәм йүкле кішілерге файдалы. Привезли вам более 35 видов рыб. Холодного копчения, горячего, слабосоленое. Это вот чавыча холодного копчения. Коптится она на натуральных опилках, на ольхе, на вишне и на яблоне, что позволяет сохранить все ее свойства. Алда бейремнер үстел турында алдан қойғыртығыз Камчаткадан келген деликатесларын 6 апрельға қадар бейлерге мүмкін. Ярминке күргезме күн сайын Грин сәүдә үзәгінде 1-ші қатта әшілей кіру автозавод проспекті яғыннан. Бұсызге жеткересі сұңғы мәғлюметі біз еді. Мен Роза Хабибулина сіздің білін сау болашам, есен сау болығыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 1 по 6 апреля. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Ежедневно в клинике Медхан проводятся десятки приемов и сотни исследований, чтобы вы жили полноценной жизнью. Медхан. Лечим людей, а не болезни. Телефон 450203. Набережные Челны, 52-20А.